өзге де ақпараттар жөнінде бірер сағат бұрын еліміздегі қатар ақша айырбастау бөлімшелері доллар сатуды тоқтатты ал ашық тұрған пункттерде ақш валютасы 402-403 екі теңгеден бірақ шыққан осылайша теңгенің құнсыздануының тоқтайтын түрі жоқ бұған себеп болған мұнай бағасы да бүгін құлдырауын жалғастырды яғни бренд маркалы қара алтын тағы бес пайызға арзандап баррелі отыз үште доллардан сатылуда экономика сарапшыларының алдағы болжамы қандай нұргүл нұрланқызы толықтырсын алматыдағы кейбір ақша айырбастау бөлімшелері қазір доллар сатуды тоқтатқан еліміздің өзге өңірлеріндегі пункттердің де бағанасы өшірулі тұр ал ашық тұрғандарында ақш валютасының көрсеткіші 402-403-тен бірақ шыққан өйткені қор биржасындағы ресми бағамның өзі 399 жүз тоқсан теңге тиынды құрады теңгенің теңселуіне себеп болған да бүгін арзандауын әрі қарай жалғастырды яғни бағасы бес ға құлдырап брендтің баррелі отыз оннан доллардан сатылуда ал отандық экономистер шын мәнінде мұнай бұдан да арзан дейді целый ряд стран членов опек мүше бірқатар елдер қосымша бонус беріп отыр яғни мұнайды бізден сатып алсаң бағаны тағы да сегіз долларға дейін түсіреміз деген ұсыныс жасауда демек шын мәнінде қазір қаралтынның алтынның баррелі жиырма екі жиырма доллардан десек болады бұл елдерде мұнайдың өз құны барреліне бес алты доллар екенін ескерсек әлемдік нарықтағы қара бағасы әлі де арзандай түсуі мүмкін экономист әкімжан арупов қазіргі ахуалды 8 он жылда бір қайталанатын әлемдік экономикалық дағдарыс дейді айта кетсек бәрі сауд арабиясы мен ресейдің мұнай өндіруді қысқарту бойынша мәмілеге келе алмауынан басталған Әрі мұнай өндіруші елдердің алауыздығы қаралтының күрт арзандауына келді. қытайдан шыққан коронавируста экономикалық дағдарыстың ұшығуына түрткі болды дейді сарапшы себебі осы індеттің кесірінен ақпанда қытай мұнайды әдеттегіден үш жүз мың баррельге кем сатып алған әрине мұның бәрі экономикасы қара алтынға байланған елдерге үлкен соққы болып отыр оның ішінде қазақстан да бар Еседе ұлттық банк тегілер жағдайды жетіп бақылауда ұстап отырғанын айтады ұлттық банк жағдайдың тұрақсыздануына жол бермейді және валюта нарығына әрдайым мониторинг жасайды қажет болған жағдайда валюталық интервенция қайта жасалады бірақ әлемдік нарықтағы бұл жағдай ұзаққа созылатын болса теңге бағамына ұлттық банк те әсер ете алмай қалуы мүмкін дейді сарапшылар думаю, государство... менің ойымша бас банк валюталық интервенция жүргізу арқылы долларға қатысты теңге бағамын әзірге 410-нан асырмай ұстап отырады бірақ бұл дағдар созылмалы болса ұлттық банкте қауқарсыз болып қалады сөйтіп валюталық нарықтағы баға еркін қалыптасатын болады мұның арты девальвацияға келу мүмкін ал жағдайдың бұдан әрі ушықпауы үшін ең алдымен опек ке мүше елдердің үстел басында бір мәмлеге келуі тиіс екені айтпаса да түсінікті нұргүл нұрланқызы алмас әбдешов фарид якубов КДК, алматыдан